Атырауда 3 студент жасөспірімді аяусыз тепкілеп тастаған. Кәмелетке толмағандардың қатыгез әрекеті әлеуметтік желіге тарап, көпшіліктің наразылығын туғызды. Студент аграрлы техникалық колледжі маңында сабақтан соң соққыға жығылған. Әлеуметтік желіге тараған жазманы соңына дейін көру мүмкін емес. 3 жасөспірім өздері жәбір көрсеткен баланы балағаттап, кезек-кезек аяусыз тепкілеп жатыр. Қорғануға тырысқанына қарамастан басы мен денесіне ауыр соққы тиген анық көрінеді. Ал оқиға куәгерлері осы сәтті видеоға түсіріп, студенттердің WhatsApp желісіндегі топқа таратып жіберген. Қазір полиция бұл іске қатысты тергеуді бастады. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 293-ші бабы 2-ші бөлігімен қылмыстық іс тіркелді. Қазіргі уақытта енді толықтай осы студенттер анықталып, ішке жеткізіліп, ата-аналарымен жұмыс жүргізілді. Бұл бағытта енді бана жәбірленушінің сараптамасы аяқталғаннан кейін ары қарай айтылатын болады.